Биыл ана мен бала ұлттық ғылыми орталығына 10 жыл толды. Осыған орай Астанада халықаралық ғылыми конференция басталды. Оған алыс жақын шетелдерден ғалымдар, дәрігерлер қатысып, салмақты мәселелер талқыланды. Жалпы орталық ашылғалы 140 мыңнан аса науқас ем алып, 80 мыңдай күрделі операция жасалған. Орталықтың кадрлық әлеуеті мен заманауи материалдық техникалық мүмкіндіктері зор. Сондай-ақ бұл мекеме өз жұмысын бастағалы елімізде ана мен бала өлімі азайған. Себебі бұған дейін тек шетелдерде жасалатын күрделі оталарды қазір осы орталықтағы дәрігерлер еркін істей алады. Осыдан 9 жыл бұрын Қазақстанда, міне Орталық Азияда перитониальды диализ деген бір ем тәсілін енгізгенбіз. Содан бері мінекей шетелге бір бала кетпейді, содан бері жылына бір бала қайтыс болмайды. Қазір барлық балалар өмір сүруге, күн көруге, ата-анасының қасында болуына қазір бір себепші болдық. 2012-ден бастап бүгінге дейін Қазақстанда 74 балаға бүйрек ауыстырылды. 74-тің ішінде 56-сы біздің орталықта болған ота.